көздің жауын алар киімдер, ұлттық ою-өрнектер, шашбау мен шолпының сыңғырлаған дыбысы. 6-шы халықаралық түркі әлемінің этносы фестивалі Түркістанда 9 этнос дизайнерлерінің басын қосты. Қайталанбас ерекше бұл топтама Тыва республикасынан әкелінді. Доңғақ дизайн үйі ұлттық нақыштағы элементтері бар ерекше киімдер ұсынды. Ою өрнектер былғарыдан және басқа да материалдан жасалған кулондар. Ерекше бас киімдер көздің жауын алады. Шоу форматындағы сән көрсетілімі ерекше қызық болды. Әр киімнің өзіндік тарихы бар. Топтаманың бір бөлігі бақсыларға арналса, екінші бөлігі мифтік құстар туралы сыр шертеді. Мне очень нравится. Әр костюмның ерекшелігі оның қолмен тігілгенінде, және бұл костюмдерге қаншама күш пен махаббат жұмсалған. Әрбір костюмның өзіндік тарихы бар. Кузунку топтамасы мифтік құстар туралы. Біз бұл костюмдерді киіп билейміз. Би арқылы костюмның тарихын жеткіземіз. Ұлттық сән мен фольклордан шабыт алған әзербайжандық Гүлнара Халилова бүгінгі фестивальге 8 киім үлгісін әкелді. Келер ұрпақ этникалық киімдерді білу үшін оларды түгу керек, насихаттау керек, өйткені өз тарихыңды ою-өрнекті білу өте маңызды. Фестиваль қонақтарына Түркия, Әзірбайжан, Татарстан, Монголия, Қырғызстан, Өзбекстан, Түркменстан және Якутия елдерінен 14 топтама ұсынылды. Кейбір киімдер жарқын бөлшектерімен, ерекше бас киімдерімен және өзіндік стилімен таңғалдырды. Бұл шара Түрксой ұйымы мен Түркістан облыс әкімдігінің қолдауымен өткізіліп отыр. Түркістан түркі әлемінің астанасына, сондай-ақ мәдени рухани орталыққа айналды. Мәдениет адамдары елшілер сияқты екі елді байланыстырады. Бұл жерде шекара жоқ. Сондай-ақ фестиваль аясында көрме ұйымдастырылып, онда ұлттық киім мен тоқыма бұйымдарының элементтері, ыдыс, аяқ, музыкалық аспаптар мен зергерлік бұйымдар қойылды. Ұйымдастырушылар аталмыш шараның сән мен туризмді дамытуға жаңа серпін болатынына сенімді. Лаура Бабас, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.